تاريخ آغاي Сәлем бәріне, бүгін Ұрысхан туралы тақырыпта біраз ақпарат беретін болам. Ендеше не тұрмыз, бастайық. Жошы ұлысының бат жерлерінде ұзақ және қанды қақтығы жүріп жатқанда, Алтын Орданың шығысында, Қазақстанның қазіргі аумағында бәрі салыстырмалы түрде тыныш болды. Көптеген жергілікті хандар тақ үшін күресті. Сондай оқ бойы озық тұрған адамдардың бірі ұрыс болды. 1368 жылы ұрыс ханның орынбасарын өлтіріп, өз атымен күміс монета жасауға бұйрық берді. Бүкіл шығыс дала, яғни қазіргі Қазақстанның көп бөлігі жаңа билеушіні тез мойындады. Батыс Қыпшақ даласында қан көл болып ағып жатқанда, қазақ жерінде ұрыстың қатаңдығының арқасында тыныштық бойлап тұрды. Ханның саясаты аймақтағы бейбітшілікті сақтауға бағытталған еді. Ол қалаларда әсіресе оның астанасы Сығанақты абаттандыруға көп көңіл бөлді. Дегенмен де оған қарсы шыққандардың да саны көп болды. Қысқа мерзімде өз мемлекетін біріктіріп, нығайта білген ұрыс хан мұнымен тоқтамады. 1378 жылы ұрыс ұлттық құрылтай өткізіп, жоспармен бөлісті. Онда ол бұрынғы Алтын Орданың барлық жерлерін біріктіру керек деген мақсат қойды. Құрылтайда ұрыс ханды барлығы қолдады. Тек Маңғышлақ билеушісі съезге келген жоқ. Бұған ол қатты ашуланып, басқаларға үлгі болатындай етіп, Маңғышлақ билеушісін дарға асады. Бұл әрекет тәртіп орнатуға себеп болса, екінші жағынан ұрыс өзіне ата жау тауып алды. Тоқтамыс батырды Маңғышлақтан еді. Және ол әкесінің өлімін ұрыстан кек алғысы келеді. Ұрысхан 1374 жылдың көктемінде батыс өңіріне қарай жорығы басталады. Бірден сарайшықты өзіне бағындырады. Көп замай ұрыс әскерлері Еділ жағалауына келіп, бұрынғы астананы сарайды басып алды. Ірі қарсыластарының ішінде енді тек Мамай ғана қалды, бірақ оны да Ұрысхан менсінбеді. Бірақ тарих сахнасына Тамерлан келді және ұрыс ханның барлық жоспарын құртады. Мінекей осымен ақырындап ұрыстың саяси күші әлсірей түседі. Міне достар, ұрыс хан туралы ақпарат осындай болды. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға жіберіңіздер. Ал егер де тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, e-history.kz сайтына кіріп қызықты мақалалар таба аласыз. Тарих Ағай.